Қазақстанға сапары жайлы өткен аптадан бері белгілі болған ақшытың мемлекеті хатшысы ақыры Астанаға жетті. Табаны қазақ жеріне тие салысымен Энтони Блинкен Тоқаевқа Байденнің сәлемдемесін айтып үлгерді. Ағы башысы ресми Вашингтонның ағордамен байланысы тереңдетуге мүдделі екенін жеткіз депті. Блинкен мырза сондай орталық Азияның сыртқы істер министрлерімен кездесті. Дипломаттармен түйткілді дүниелерді талқылаған көрінеді. Нақты қандай? Оны форумда жүрген әріптесім Арай Сүгірбайдан сұрап білейік. Ол бізбен дәл қазір тікелей байланысқа шығуға дайын. Арай, қайырлы кеш, Қайырбек. Иә, күні бойы ақш мемлекеттік хатшысының әрбір қадамы біздің назарымызда болды. Дипломат елордаға түнгі 2-де табан тіреді. Онымен бірге ұшқан батыс журналистері әр сәтін жариялап отырды. Мәселен, дипломатиялық тілші Шон Тенден Астананың суық екенін әрі Блинкенді күту кезінде министрлік қабырғасында 18-ші ғасырдың қазақ көсемі Әбілқайыр ханның портреті ілініп тұрғанын өзінің Twitter парақшасында жазды. Құрметті мейманды министр Мұхтар Тілеуберді қарсы алды. Өзара жүздесуде не айтқаны беймәлім, себебі жабық есік жағдайында өтті. Дәл солай S5+1 форматындағы орталық Азияның сыртқы істер министрлерінің басын қосқан отырыста жабық болды. Тек Мұхтар Тілеубердінің бастапқы сөзін жазуға рұқсат берді. Министрдің жиында айтқан бірге тыңдайық. S5+1 форматы 21-ші ғасырда климаттың өзгеруі, суды ұтымды басқару, техника дағдыларын үйрету және жастарымызға ағылшын тілін үйрету мәселелерін шешу үшін ақштан инвестицияға және озық технологияға қол жеткізу үшін тамаша платформаны ұсынады. Қазақстан үшін Америка Құрама Штаты Нидерландыдан кейін $60 миллиард инвестиция салған екінші ел. Біздің екі жақты тауар айналымымыз 37% артып, $3.5 миллиард жетті. Блинкенді Тоқаев та қабылдады. Егемендігімізді тұрақты түрде қолдап келе жатқан үшін ризашылығын білдірді. Ал Америка дипломаты Қазақстандағы саяси және экономикалық өзгерістерді жоғары бағалады. Біздің қарым-қатынастарымыз берік және байланыстарымыз күшейе түседі. Біз осы бағыттан айнымаймыз. Ең жоғары деңгейде өзара іс-әрекет жасауға ниеттіміз. Мен осында келгеніме және ынтымақтастығымызды нығайтуға өз үлесімді қосқаныма өте қуаныштымын. Айта кетейік, орталық Азия сыртқы істер министрлерімен өткен C5+1 форматындағы жиын 2 сағатқа созылып, бірер сәт бұрын ғана аяқталды. Одан кейін Блинкен мен Тілеуберді журналистердің сұрағына жауап берді. Соның ішінде Украина мәселесіне тоқталды. Блинкен Ресейді агрессор мемлекет ретінде айыптайтын атап өтті. Қарсылығы ретінде санкцияларды үдетіп жатырмыз, бірақ оның салқыны Қазақстанға тимейді. Ал Қытайға, Ресейге болысатын болса, аяғы немен тынатынын ескертті. Бұдан бөлек C5+1 жиынында керемет талқылау жүргені айтылды. Соның ішінде энергетика, экономика, медицина саласында бірлескен жобалар жасалатыны айтты. Қайырбек, әзірге менің бар айтпағым осы болды. Сөз тізгінін өзіңізге бердім. Түсінікті, Арай, рахмет. Еске салайын, ақштың мемлекеті хатшысының Қазақстанға сапары жайлы Арай Сүгірбай айтып берді.